Сәлеметсіңдер ме балалар? Математика сабағына қош келдіңдер. Бүгінгі күндеріңе сәттілік тілей отырып, математика сабағын бастаймыз. Жаңа сабағымыздың тақырыбы жыл мезгілдері, айлар, апта күндері, дәстүрлі мерекелер. Осы сабақта жыл мезгілдері, айлар, апта күндерінің ретін білетін боласыңдар. Балалар, бір жылда 4 мезгіл бар. Қыс, көктем, жаз және күз. Ал әр мезгілде 3 ай бар. Ал осы айлардың ретін білу үшін оқулығымыздың 42-ші бетін ашып, бірінші тапсырмадағы суретке назар аударайық. Суретке мұқият қарай отырып, жыл мезгілдерін, олардың әр қайсысында аталып өтетін мерекелерді айтайық. Әрбір мезгілдегі айлармен танысайық. Олардың есімізге сақтайық. Ал сендердің сүйікті мерекелерін қай жыл мезгілінде аталып өтеді екен? Балалар, біліп алайық. Балалар, бұл суретте әр мезгіл айлармен бөлінген. Қыс айлары желтоқсан, қаңтар, ақпан. Бұл мезгілдегі дәстүрлі мереке 16 желтоқсан Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күні. Келесі ретте көктем айлары наурыз, сәуір, мамыр. Бұл мезгілдегі дәстүрлі мереке наурыз мейрамы. Наурыз мейрамы 22 наурыз күні аталып өтеді. Жаз айлары маусым, шілде, тамыз. Жаз мезгіліндегі дәстүрлі мерекенің бірі 1 маусым балаларды қорғау күні. Күз айларына қыркүйек, қазан, қараша жатады. Күз мезгілі 1 қыркүйек білім күнімен басталады. Демек балалар, әр мезгілде дәстүрлі мерекелер аталып өтеді екен. Келесі 2-ші тапсырма, өзіндік жұмыс. Есептеп тексер. Бұл тапсырманы дәптерімізге жазбаша орындаймыз. Дәптерімізді ашып, әдемілеп жазамыз. Балалар, экранды тоқтатып қойып, мысалдарды шығарып алыңдар. Егер орындап болсаңдар, онда жауаптарыңды тексеріңдер. Ал енді орындаған тапсырмаларымызды тексеріп алайық. 6 мен 4 санының қосындысы 10-ға тең болады. 8 және 7-нің айырмасы 1-ге тең. 90 мен 50-дің айырмасы 40-қа тең. 30 және 70 сандарының қосындысы 100-ге тең болады. 100 және 60 санының айырмасы 40-қа тең. 20 және 80 сандарының қосындысы 100-ге тең болады. Барлығымыз тексеріп балалар, жазып алайық. 3-ші тапсырманың А нұсқасына назар аударайық. Апта күндерін тура және кері ретпен ата. 1-ші аптаның күні дүйсенбі, 2-ші күн сейсенбі, 3-ші күн сәрсенбі, 4-ші күн бейсенбі, 5-ші күн жұма, 6-ші күн сенбі, 7-ші күн жексенбі. Енді кері ретпен атайық. Жексенбі, сенбі, жұма, бейсенбі, сәрсенбі, сейсенбі, дүйсенбі. Енді осы тапсырманың келесі нұсқасын орындайық. Есепті шығарып, сұлбаны толтыр. Балалар дүйсенбі күні 5 жемсауыт, ал сейсенбі күні 3 жемсауыт ілді. Балалар 2 күнде барлығы неше жемсауыт ілді? Ал балалар, бұл есепте не белгілі? Дүйсенбі 5 жемсауыт, ал сейсенбі 3 жемсауыттың ілгені белгілі. Ал не белгісіз? 2 күнде барлығы неше жемсауыттың ілінгені. Сонда бұл қандай есеп болады? Оны қандай амалмен табамыз балалар?
Бұл балалар қосындыны табуға берілген есеп. Енді балалар есептің шартын жазып, дәптерге орындаймыз. Есептің шарты: дүйсенбі 5 жемсауыт, сейсенбі 3 жемсауыт. Сұрағы: барлығы неше жемсауыт? Шешуі: 5 пен 3-тің қосындысы 8 жемсауыт. Жауабы: барлығы 8 жемсауыт. Енді балалар, осы есепке кері есеп құрастырып, оны шығарамыз. Балалар, барлығы 8 жемсауыт ілді. Сейсенбі күні 3 жемсауыт, дүйсенбі күні қалғанын ілді. Дүйсенбі күні неше жемсауыт ілінді? Бұл есепте белгілі бізде барлығы 8 жемсауыттың болғаны, сейсенбі күні 3 жемсауыт ілінді. Сонда белгісізі дүйсенбі күні неше жемсауыттың ілінгені. Бұл қандай есеп? Бұл айырманы табуға берілген есеп. Енді есептің қысқаша шартын жазып, дәптерге орындаймыз. Шарты: дүйсенбі белгісіз жемсауыт, сейсенбі 3 жемсауыт, барлығы 8 жемсауыт. Шешуі: 8 азайту 3 тең болады 5 жемсауыт. Жауабы: 5 жемсауыт. Төртінші тапсырма: өзіндік жұмыс. Бос орындардағы тиісті сандарды ата. Бұл тапсырмада белгісіз қосылғыш пен белгісіз азайтқышты табуға мысалдар берілген. Ол үшін ережені есімізге түсірейік. Белгісіз қосылғышты табу үшін қосындының мәнінен қосылғышты азайтамыз. Ал белгісіз азайтқышты табу үшін азайғыштан айырманы азайтамыз. Енді есепті шығарайық. 10-нан 8-ді азайтамыз. Сонда белгісіз қосылғыш 2. Екіншісі: 100-ден 80-ді азайтамыз. Екінші қосылғыш белгісіз 20. Келесі: 9-дан 5-ді азайтамыз. Белгісіз азайтқыш 4 болады. Келесі: 90-нан 50-ді азайтамыз. Белгісіз азайтқыш 40 болады. Ал белгісіз қосылғыш жерде екінші қосылғышты табу үшін 80-нен 80-ді азайтамыз. Сонда екінші қосылғыш 0 болады. Ал мына жерде белгісіз азайтқышты табу үшін 80-нен 80-ді азайтамыз. Сонда бізде белгісіз азайтқыш 0 болады. Бесінші тапсырма. Сұраққа жауап бер. Сырым дүйсенбі күнгі жаттығуда сәрсенбіге қарағанда алысырақ, бірақ сенбіге қарағанда жақынырақ секірді. Ол қай күні ең алысқа секірді? Сонымен біз сырымның қай күні ең алысқа секіргенін табуымыз керек. Бізде демек сырым дүйсенбі күні сәрсенбіден алысырақ секірді. Сонда дүйсенбі сырым ұзын секірген. Ал сәрсенбі одан қысқалау. Ал сенбі күні сырым алысырақ секірді. Демек, ең алыс секірген күні сырымның ол сенбі күні. Ал мына жерде балалар, ол сендерге кесінділер арқылы көрсетілген. Дүйсенбі ол жасыл кесіндімен ұзындау, сәрсенбіден сәрсенбі қызыл кесіндімен қысқалау, ал сенбі күні көк кесіндімен көрсетілген. Ол ең ұзын кесінді. Сондықтан сырым сенбі күні ең алысқа секірген. Балалар, бүгінгі сабағымызды қайталау үшін мына берілген тапсырмада орны ауысқан аяттарын және апта күндерін өздерінің реті бойынша нөмірлері арқылы жазып шығасыңдар. Мысалы, қаңтар ол жылдың 1-ші айы,
Ал мына суретте қараша мен желтоқсан айларының реті көрсетілген. Ал енді сендер қалған айларды, апта күндерін орнына қойып жазып шығыңдар. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызға кері байланыс жасап өтейік. Біз бүгін не үйрендік? Жыл мезгілдерінің, айлардың, апта күндерінің ретін білетін болдық. Кері есеп құрастырдық. Өрнектердің мәнін таптық. Белгісіз қосылғыш азайтқыштарды таптық. Бүгінгі сабақты есімізге түсіре отырып, өз-өзімізді бағалайық.